Берлинде елдің басты мемлекеттік мекемелері ашық есік күнін өткізді. Дәл осы күні министрлер үйі, журналистер үйі тіпті Германия канцлерінің резиденциясында келушілерді қуана қарсы алады. Бұл нысандарды қарапайым халықтың аралап көруіне бір жылда бір ғана мүмкіндік беріледі. Сондықтан жергілікті тұрғындар мен қала қонақтары мұны мүлт жібермеуге тырысады. Жұртшылық көбіне канцлердің резиденциясына ағылады. Өйткені онда Ангела Меркельдің жұмыс үстелі мен ұғытпейтін автокөлігі және маңызды іс-шараларға ұшып баратын тікұшағы қойылған. Сонда көпшілік өзге мемлекет басшылары мен қадірлі тұлғалардың канцлерге берген сыйлықтарын көре алады. Айта кетейік, биыл Берлинде ашық есік күні 19-шы рет өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, осы уақыт аралығында мемлекеттік мекемелерді шамамен 120 мың адам тамашалаған. Осы жерге келгеніме өте қуаныштымын. Канцлер резиденциясына алғаш рет кіріп тұрмын. Келесі жылда міндетті түрде бас сұғамын. Нысан ішіндегі барлық бөлмені аралап шықтым. Өте ұнады. Бір ғана ұнамағаны, кіре берісте ұзын сонар кезек екен. Осы күні қонақтардың барлығы Германия үкіметінің қалай жұмыс істейтінін өз көзімен көре алады. Ангела Меркельдің жұмыс бөлмесі қадірлі қонақтары қабылдайтын зал. Бұған дейінгі ашық есік күнін пайдаланып, экономика министрлігін аралап шыққанмын. Осындай күннің бары жақсы болды.